Сәлем, мен Веритимін. Мен сенің жеке көмекші досыңмын. Менен не болса да сұрай бер, мен бәрін білемін. Сәлем, Верити. Жарайды, онда менің артымнан жүр. Да, мен сені алып алайын онда ше. О. Мен онда видео бастап кетейін. Бәріңе сәлем, достар. В общем, мен бүгін бір мод ойнап жатқан болатынмын. Және де мен Верити деген модты ойнап жатырмын. Қазір көрсетіп кетейін. Міне, достар, осындай керемет бір смайлик. Вот, достар. Осындай смайлик. И, достар, бүгін мен Верити деген модпен, осы модпен ойнап көретін боламын. Бұл мод жайлы мен қатты нәрсе білмеймін, бірақ адамдардың айтуы бойынша бұл мод өте хоррор дейді ма, сондай дейді, бірақ мен білмеймін. Бүгін мен осы модпен ойнап көретін боламын. Қазір мен ағаш қазамын және де басқа да заттар жасайтын боламын. Үй саламын. Менің мына Веритиден алмаз сұрасам, береді ме екен? Ей, Верити, сен маған алмаз бере аласың ба? Жоқ, мен нақты алмазды бере алмаймын, бірақ оның координатасын айтып бере аламын. А, онда, Верити, маған координатасын айта аласың ба? Иә, әрине. Координата 1 666 666 666. А? Қандай координата? Е, қоя бер онда, Верити. В общем, керек емес онда, кеттік, қысқасы. Так, достар, қысқасы, бүгін біз осылай ойнап көретін боламыз. Так, мына жақтағы ағаштардың бәрін қазып алайық. Ең алдымен мен өзіме кирка жасап алайын деп. Кирка жасап алайын, яғни. Так. Достар, бүгін мен солай выживать етіп көретін боламын. Бұл модтың қорқыныш несі екенін, соның бәрін, в общем, зерттейтін боламын. Себебі көп адамдар бұл модтан қорқады дейді. Бірақ білмеймін енді. Мына жерді алып көретін сияқтымын. Үйге өте керемет жер екен. Менде как раз 43 ағаш бар. Онда енді кішігірек қылып осы жерге салатын сияқтымын. Сонда, Верити, сен маған алмаз бере алмайтын тұрсың ғой, иә? Өкінішке орай, иә. А, рахмет онда, Верити. Но железаның өзін бергеніңе көп-көп рахмет. Өзіме көптеген заттар жасап алған болатынмын. Мәссаған, өте керемет болды ғой. Веритидің бұндай қабілеті бар деп білмеппін. Даладан жаңбыр жауып жатыр ма? Мәссаған. Онда мен үйде ұйықтап алатын сияқтымын. Ертең азанда Веритимен тағы да ойын ойнап көремін. Адамдардың қорқып жүргені осы ма? Ешқандай да қорқынышты ешнәрсе болған жоқ қой. Верити, онда давай, мен ұйықтап алайын ендеше. Жарайды, сау бол. Рахмет, Верити. Ұйықтап алайын онда мен. Е, ма, жаңбыр қойды ма? Жаңбыр қапты ғой, иә? Верити? Сен мына жақта тұрған сияқты едің ғой. Оның үстіне түрің не болып кеткен сенің? Мәссаған. Верити, сен қайдан, қалай мына жерден пайда болдың? 3 сағаттан кейін сенде бір жағдай болады. Немене? 3 сағаттан кейін сенде бір жағдай болады. Саған ешнәрсе онда. Так, мына жерден жинаған ағаштарымды алайын. Чё-то вообще түсініксіз. Чё-то подозрительно, подозрительно. Мәссаған. Онда мен барып ағаш шауып келейін, Верити. Сен осы жерде отыра тұр. Тез барып онда мен қазір. Так. Мен бұл жерден де бірнеше метр алыс жерге өзімнің базамды, басқа бір базамды соғуым керек. Қай жаққа соқсам болады екен? Қай жер бос екен өзі? Арғы шетке соқсам болып қалады. Ендеше мен сойқа барып соғайын. Мына Верити мені таба алмайды деп ойлаймын. Так, мынаны қоя салайын. Мәссаған, мен енді барып келуім керек. Анау Верити деген бұл нәрсені білмейтін, ойбай. Әлгі ана Верити деген мұндай нәрселерді білмейтін шығар. Бұл жерде тіпті адамның барлық адамдардың табуының екі талай. Так, түсейік. Бұл жерде шынымен де бұл таба алмайды деп ойлаймын, себебі бұл жерге кіру деген өте қиын. Өлмей қалмайды. Мына жерде кететін кезде жауып кететін боламын. Мәссаған. Ол Верити түрі неғып өзгеріп кетті екен? Бір жаман нәрсе болды ма? Өзгеру себебі неліктен болды екен бұлардың? Түсініксіз. Так, қайда еді үйім? Мына жақта еді ғой. Алысырақ енді, мен оны кететін кезде чё-то егер бір нәрсе болып жатса, сыртынан мен оны қамап кететін боламын. Әйтпесе болмайды. Мәссаған, ол үйдің ішінде шығар. Так. Ей, қалайсың, Верити? Мен саған ойыққа береттім, сен өзіңе құпия база салдың ғой. Ей, қайда құпия база? Менің базам осы ғой. Кел, мына жерге отырасың ба? Саған өте керемет осындай орын дайындап қойған болатынмын. Кел. Опана, отыра ғой, мәссаған. Мен қазір келемін ендеше, Верити. Қайда қашып баратсың, бері кел. Ей, Верити, мен қазір ағаш шауып келемін. Ха, мәссаған, достар, ана Верити деген өте чё-то біртүрлі болып жүрші. Мәссаған. Ей, қолымнан қалай пайда болды бұл? Қайдан және қалай пайда болды бұл? Саған. Так, ё-моё. Ол үйде емес па не? Ей, Верити, не істеп жүрсің? Сен менен құтылмайсың. Немене? Ей, ё-моё, үйге кеттім мен, сен таста газели дейсің. Кеттім в общем, ебать. Так. Ё-моё. Ей! Верити? Неғып жүрсің сен яқта, сен далада едің ғой. Не, сен менен құтылғың келеді ме? Бірақ менен ешкім құтылмаған және де құтылып көрмеген де. Сен де құтылмай өлесің. Ей, ей. Ё-моё. Не кеттім ендеше. Мәссаған. Так. Так, менде, так, мына жақта заттар бар еді ғой. Так, менде заттар жоқ па? Ендеше. Опана. Мәссаған. Кеш, қош бол, Верити. Ё-моё, мен қаштым. А, а. Так, ё-моё. Қашып кетуім керек. Ё-моё. Шүкір тез. Шүкір. Дала қараңғы болып кетті ғой, ё-моё. Ай, аяғым. Бәрібір де жүгірейік тезірек. Тез жүгір, жүгір, жүгір. Шынды екен ғана Верити. Бәсе, адамдардың барлығы не бұдан қорқады деймін. Сөйтсем, оның осындай монстрға айналып кетеді екен ғой. Саған бұл жаққа ешкім кіре алмайды деп ойлаймын. Ё-моё, тез жүгір, жүгір. Так. Ешкім бұл жерге кіре алмайды деп ойлаймын. Не болса да. Саған не дауысты шығып кетті өзі. Далада да жаңбыр жауып кетті. Менің денем, киімдерім бәрі дайын. Саған біреу тұр ма? Ей, анау кім тағы да? Саған Біреу бар ма ана жақта? Или менің көзіме қорыққаннан көрінді ме? Қатты қорқып жатырмын. Қолыма меч ұстап алайын. Ё-моё, жып, жып, ё-моё, жүгір, жүгір. Ай, алдым жау жүрген несі? Жүгір, жүгір, жүгір. Ай, анау кім ол тағы да? Жап жолды, жолды жап, өтпейді ешкім. Ё-моё, жап, қаш. Ё-моё, ё-моё. А, ёба. Факел, факел қоя салайықшы. Ема, анау монстр қандай монстр тағы да? Мәссаған, мен ұйықтай аламын ба? Мен неғып ұйықтай алмай жатырмын? Ё-моё, неге ұйықтай алмай жатырмын мен? Мәссаған, не істесем болады? А, а.